ПТР-тестсіз елге оралып жатқан жолаушылар саны күннен күнге өсуде. Бір тәулікте тағы дәл осындай 100-ден астам азамат елге келе сала карантиндік стационарға жатқызылды. Жауапсыз жолаушылардың қатарын өткен аптада толықтырған ерлі-зайыптылардың бірі білдей бір министрлік қызметкері екені расталды. Естеріңізде болса, олар Нұр-Сұлтан әуежайынан қашып бара жатқан жері бейнекамераға түсіп қалған. Ал бүгіннен бастап жолаушыларға талаптар тағы да күшейеді. Ол туралы бізге әріптесім Гүлжайна Өмірбек айтып беруге әзір. Гүлжайна, сонымен қандай талаптар бар? Рахмет, Айжан. Елордаға шетелден келген тағы 108 адам карантинге жатқызылды. Олардың ПТР анықтамасы болмаған. Сондықтан жолаушылар әуежайдан бірден ауруханаға жөнелтілді. Олар енді сынама тапсырып, нәтижесі 10 шықса ғана үйлеріне жіберіледі. Ал коронавирус жұқтырғандар белгілі болғандар жазылғанша ауруханада қалады. Қазанның 25-нен 26-сына қараған түні Елорда әуежайына 6 халықаралық әуе рейстер ұшып келді. Аталмыш рейспен 722 жолаушы ұшып келсе, оның ішінде 108 жолаушыда ПТР тестілеуден өткен анықтамасы болмады. Бұл жолаушылар Минск, Дубай, Франкфурт, Шарм-эль-Шейх және Стамбул қалаларына ұшып келген болады. Жалпы соңғы 3 аптада Қазақстанға шетелден келген 34 отандасымыздан коронавирус инфекциясы анықталған. Ал Елорда әуежайынан ПТР тесті тапсырғысы келмей қашқан жолаушы министрлікте жұмыс істейтіні расталды. Ол индустрия және инфрақұрылымды даму министрлігі көлік комитетінің сарапшысы болып қызмет атқарады екен. Енді индустрия министрлігі азаматқа қатысты ішкі тексерісті бастап кетті. Оның нәтижелері бойынша тәртіптік сипаттамадағы шаралар қабылданатын болады. Әрине, бұл қызметкердің іс-әрекеті дұрыс емес. Халықтың денсаулығын қауіп-қатерге тікпеу керек еді. Ол үшін барлық талдаудан өту қажет деп санаймыз. Осыған байланысты қызметтік тексеру басталды. Карантиннен қашуға тырысқан мемлекеттік қызметші министрлікте бір жыл жұмыс істейді. Бүгінде сақтық шаралары күшейтіліп, 17 халықаралық әуе рейстері тоқтатылды. Индустрия және инфрақұрылымды даму министрлігі шектеу шараларын бүгіннен бастап енгізілетінін хабарлады. Қысқартылған 11 мемлекет, оның ішінде Қазақстан жиі сапарлайтын Біріккен Араб Әмірліктері, Ресей, Германия және Түркияда бар. Айжан, мендегі бар ақпараттар легі осындай, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, Гүлжайна.